Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Менің арнама қош келіпсіздер. Бүгін сіздерге осындай қазақтың ұлттық тағамының бірі наурыз көженің рецептін ұсынамын. Бірінші кезекте осындай сүрленген қазы және де қасына сүйектер, еттер саламыз. Әркімнің өз қалауы. Жуып тазалап, осылай салып, суын құйып, отқа қоятын боламыз. Бір қайнатып, көбігін алып аламыз. Бізге осындай дәндер керек болады. Бидай, маш, жүгері, күріш және де қызыл фасоль қолдандым. Бидай мен жүгерімізді бірге осылай жуып қайната берсек болады. Содан соң қызыл фасольдің өзін жеке қайнатамыз. Қызыл фасоль ұзақ қайнайды және де өзінің краскасы шығады. Сол себепті бөлек қайнатамыз. Міне етіміз қайнап шықты. Енді осылай көбігін алып аламыз. Осылай етімізді отқа қойған кезде тұз салуды ұмытпаймыз. Міне осылай жеке-жеке қайнатып аламыз. Ендігі кезекте машты осы еттің қайнатып жатқан сорпасына салатын боламыз. Маш жарылғаннан соң етімізді сүзіп алып, күріш салатын боламыз. Міне машымыз жарылды. Ендігі кезекте күрішімізді салып, етіміз пісті, етімізді сүзіп ала берсек болады. Осы суымыздың үстіне бидай жүгерілеріміз уже пісті. Осыған салып, фасоль барлығын салып аламыз. Күрішіміз піскенге дейін қайнатып аламыз. Астын жай қойып қоямыз. Міне піскен еттерімізді осылай майдалап турап аламыз. Және де қазымыздың осылай жібін алып тастап, қазымызды да майдалап турап аламыз. Туралған еттерімізді, майда еттерімізді көжемізге саламыз. Қазыны тамақты ұсынардан алдын әр кесеге салып береміз.
Міне осымен көжеміз пісті. Ендігі кезекте осылай 5-6 дана құртқа қайнап тұрған сорпамызды құйып, құртымызды езіп аламыз. Осымен сорпамызды ұсына берсек болады. Мен осылай кастрөлге аздап құйып алдым. Міне осылай кесемізге құйып, айранды ортаға қойып қойсаңыздар да, немесе барлық көжеге араластырып жіберсеңіздер де болады. Осымен тамағымыз дайын. Қазымызды салып, ұсына беруге болады. Өте дәмді және де өте тойымды тағамдардың бірі. Осымен тамағымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер, ас болсын.